Облыс әкімі Серікбай Тұрымов, ғалым, қаламгер Өмірзақ Озғанбаевтың 80 жас мерейтойымен құттықтады. Облыстық драма театрда өткен салтанатты шарада қоғам қайраткерімен жұбайына шапан жауып, маңғыстаулықтардың жылы лебізін жеткізді. Тәуелсіз елдің дамуы үшін үлес қосып, саналы ғұмырын білім саласын арнаған үшін алғысқа бөленді. Мерейтойға үзеңгілестер мен туған туыстары қатысып, Өмірзақ Озғанбаев туралы естеліктерін жарыса айтты. Жиналғандар тағылымы мол әңгіме әсем әуен тыңдап тарасты. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық аясында мемлекетіміздің қалыптасуы мен іргесінің қалануының негізінде тұрған ардагерлеріміздің мерейтойын ұлықтау, оларға құрмет көрсету елдік парызымыз. Республика деңгейінде жоспар жасақталып, барлық өңірлерде іс-шаралар жоғары деңгейде ұйымдастырылуда. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы да сізді құттықтап, ыстық ықыласын жеткізді. Оның барлығы сіздің ел алдындағы ақ адал еңбегіңіз бенен биік абырой беделіңізді көрсетеді.